Қазақстан, біз шетелдегі қандастарымызбен байланысты әрі қарай жалғастырамыз. Бұл жолы бізбен бірге байланыста Еуропа, соның ішінде Германияның Мюнхен қаласы. Ал кейіпкеріміз сұхбаттасатын журналист, сол Мюнхен қаласының тұрғыны Өмірхан Алтын ағамыз. Аға, ассалому алейкум, қалайсыздар? Уа алейкум салам, рахмет алла деп. Өздеріңіз қандай? Ел жұрт аман ба? Шүкіріміз, жақсы. Өмірхан аға, бірден сұрақтан бастасақ, енді Франция, Бельгиямен қоса Германияда да коронавирустың екінші толқыны басталды деген ақпарат бар. Ол тіпті сайттарда жарыса жазып жатыр. Қаншалықты рас, жалпы сезіле ме? Ол дұрыс, нақтылы информациялар бар. Мысалы, бізде Германияда осы коронавирусқа байланысты күн сайын әрбір 24 сағатта жалпы мәлімет беріп тұратын Роберт Кох деген институт бар. Мысалы, бүгін шыққан бір жаңалыққа қарағанда, соңғы 24 сағат ішінде Германияда коронавирусқа ауырған адамдардың саны 5000-нан асып түсті. Бұл өте қауіпті көрсеткіш. Өткені мұндай көрсеткіш ең соңғы рет өткен 4-ші айда ең бір шарықтау шағына жетіп тұрған кезде болған мұндай сан. Мысалы, кеше де 4000-нан асып түсті. Бұл деген енді екінші толқын басталды деген сөз. Тіпті канцлер Меркель, фрау Меркель дейміз, канцлер Меркель бүкіл облыс аймақ бастықтарын жинап, шұғыл жиын өткізіп жатыр. Осы мәселеге қатысты. Енді, сізбен сұхбаттасардың алдында мен де кішкене бір зерттедім. Сол кезде күніне, тәулігіне 4-5 мың адам жұқтырып жатыр деп жазыпты. Және де бір зерттеушілер, егер осы қарқын тежелмесе, жаңа жылға дейін жұқтырғандар саны тіпті 19 мың, 20 мыңға дейін жетуі мүмкін деген ақпарат айтады. Жалпы, сіз қазір Мюнхен қаласындасыз ғой. Сол аймақтағы ахуал қалай? Карантиндік шаралар қалай болып жатыр? Мысалы, кешеден бері бізде Германияның, Баварияның орталығы Мюнхенде қатаң шаралар іске асырыла бастады. Бұрын тек қана магазиндерге барғанда, ресторан, кафелерге барғанда, не болмаса қоғамдық орындарға барғанда маска киіп жүруге болатын еді. Енді қаланың үлкен орталық көшелерінде, адамдар көп жүретін жерлерде де күндіз маскамен жүруге міндеттелді. Көшеде де тағып жүру керек, иә? Көшеде де тағып жүруге міндетті қаланың орталығында. Мысалы, Германияда былай бір ереже бар. Жалпы мемлекеттік деңгейде қабылданған әрбір 100 мың адамнан 7 күн ішінде 50 адам коронавируспен ауыратын болса, ол енді қауіпті деңгейге жетті деген сөз шеге. Енді мен жаңа оққаным бойынша мынадай бір жаңа заң күшіне еніп жатыр екен. Яғни сіз жаңа айттыңыз ғой, әр қаланың өзінің басқарып отырған билігіне байланысты карантиндік шаралар енгізіледі деп. Ал қазір Германияда бір қалаға бару үшін қолында ауруды жұқтырмағаны туралы анықтама болу керек дейді. Сол рас па? Дұрыс, ол рас. Өйткені жәлегіндей аурулар саны шарықтау шегіне жетті деген өңірлерден келген адамдар екінші бір қалаға, оларды қазір қонақүйлер қабылдамай жатыр. Оларды қабылдау үшін айтып жатыр, соңғы 48 сағат ішінде ауырған жоқ деген қолында белгі болса, онда келіп қонақүйге жатуға болады дейді. Сақтық шараларын ұстанбаса, маска тақпаса, арақашық сақтамаса, айыппұл салу деген жақтар қалай сіздерде жалпы Германияда? Айыппұл салады. Ең төменгі көрсеткіш жалпы Германия бойынша ең төменгі көрсеткіш маска тақпай жүріп ұсталып қалса 50 евро. Бірақ ол жалпы Германияда басқа өмірлі. Мысалы, біз Баварияда бір тиісті жерлерде, қоғамдық транспортта болсын, ресторан, кафелерде, жабық жерлерде маскасыз ұсталып қалса, оның несі дәрежесі 250 евро бір ретке. 250 евро. Бір адамға 500 евро. Ал бір ресторандар, кафелер заңсыз жиналыс өткізсе, жиналуға тиісті адамның санынан көп адамды қабылдаса, оларға салынатын штраф 5000 еуродан бастайды. Түсінікті. Аға, енді былай өздеріңіз бірінші толқында да, қазір енді екінші толқын басталды деп жатсыздар, енді барлығын өздеріңіз де сол жақта жүріп өткердіңіздер ғой. Ауру сырқаудан амансыздар ғой, былай ауырып жұқтырып ондай болған жоқ қой? Тіке өз басымызда, отбасында, осында ағайын туыстар бір қалада тұрамыз, құдайға шүкір ондай бір жағдай болған жоқ. Сақтық шараларының арқасында Аустрияның астанасы Вена қаласында бір апайымыз қайтыс болып кетті коронавирустан жалпы Еуропада. Ал әрбір қалада аздап жеңіл аурулармен ауырып тұрғандар болды. Қазақстанға жиі барып келемін, тек қана осы коронавирусқа байланысты бара алмай қалдым. Мен Қазақстанда ағайын туыстай болып кеткен достарым, таныстарым, енді өзімнің қандастар көп. Көп кісілермен мен өзі жақын ағайын туыстарымнан артық араласатын кісілерім болды соңғы 30-40-50 жылда. Өкінішке орай сол ең бір жақсы жанға жақын достарым, туыстарым, қандастарым болып кеткен енді әр жерде билік саласында болсын, мәдениет саласында жай адамдар қайтыс болып кетті.
соған сенгім келмейді, үйкен әлі барып көргем жоқ. Оларың орын ойсырап, ожақты әрине бос тұр, бірақ мен алыста тұрып, оларға әлі сенгім келмейді. Я енді бізде де сонда жағдай ғой. Бірінші толқыннан кейін, қатаң шаралар енгеннен кейін, барлығы қайтадан көшеге шығып, босаңсып, кішкене сақтық шараларын ұмытып кеткендер де бар. Той-томалақ көбейіп кетті, енді қазақтың қанына сіңген дегенмен, бірақ енді сақтық шараларын ұмытпағанда жөн шығар, соның кесірінен бізде де кішкене көбейіп жатқан аймақтар бар әлі де. Мен ағайындарға айтарым, ағайындар аталы сөз бар ғой, сақтықта қорлық жоқ деген. Ол аталы діни сөз бар, сақтансаң сақтаймын деп айтқан екен жаратқан Алла. Сондықтан ең бірінші біз өз өзімізге мұқият болуымыз керек. Бірінші отбасынан бастап, ағайын бала шағадан, ағайын туыстан, енді мемлекет үкімет деген отбасынан бастайды ғой. Біз барлығымыз бір-бірімізге енді ана жаңа айттым, аса өкінішті, қандай бір жақсы жолдастар, ағайын туыстар өтіп кетті ана жаққа. Амалсыз осы салғырттыққа дейік пе, білімсіздіктің бе, той-тойлап, томалақтап жүргенде енді тағы біраз ағайындардан айырылып қалмайық. Алла қаласа әлі алда уақыт көп, тойлайтын уақыт көп. Тек қана осы бір өтпелі кезеңді аман-есен ел болып, жұрт болып өткізіп алайық. Өмірхан аға, уақытыңызды бөліп, кішкене аз кем сұхбаттасқаныңызға үлкен рахмет. Сіздер де аман жүріңіздер, күтініңіздер, сақ жүріңіздер. Біз тілекшіміз ғой енді алыста жүрсек те. Аман болыңыздар, сау болыңыздар. Барлықтарыңызға сәлем. Шеттегі ағайын деп амандасып, былай хабарласып, қал жағдай біліп отырғандарыңа көп рахмет, Алла разы болсын. Ел жұртқа, атамекенге дұғай-дұғай сәлем. Аман болыңыздар. Ел аман, жұрт тыныш болсын.